Қайырлы күн, достар! Бүгін біз бауырсақ пісіреміз. Терең ыдысқа жылы сүт құямыз, оған қант, ашытқы қосып, жақсылап араластырамыз. Бес минутқа қалдырамыз. Тұз бен майонез қосамыз. Аз-аздан ұнды електен өткізіп, қамыр илейміз. Пищевой пленкамен бетін жауып, 1 сағатқа жылы жерге қоямыз. Қамырымыз көтерілді. 2-ге бөліп, қамыр жаямыз. Стаканның көмегімен домалақ форма береміз. Бетін орамалмен тағы 15 минутқа жауып қоямыз. Қызып тұрған табаға май құямыз. Бауырсақтарымызды 2 жағынан пісіреміз, қызарғанша. Астарыңыз дәмді болсын. Рецепт ұнаса лайк басып, комментарий қалдырып, каналыма жазылыңыз.